Жыр жауғары кенерінен тасатын, айтыс десе тынысын кең ашатын. Әбілданың жиен жыры Айдосы Қарөлінің қазынасын ашатын. Жалағаш ауданынан Айдос Рахметов. Айдоспен айтысатын алды алашқа бәрін болып жүрген айыскер қыздарыңыздың бірі Әсем Ереже қызы Елорда Астанадан келіп жатқан. Қошемет танытып отырыңыздар. Сақтан едің, тұрамдан тұрақ мекен тапқан едің. Ерегіскен дұшпанның есін алып, талайдау табаныңда таптап едің. Жаушымыл деп келгенге түнек едің, елшіміл деп келгендерге аяқтан едің. Құшағына сыйғызып күл әлемді, ешкімді шау демедің, жат демедің. Ішіңнен шыққан кезде шұбар жылан, ішіңде кеттау талай әттегенің. Ел ішінде егесі туған кезде қазақты қанды құрып сақтап едің. 550 жыл биыл сол хандыққа әлі де түсірген жоқ тақтан ерін. 41-де батыстан бұл түйіріліп, қайғының батпағына батқан ерін. Сол кезде қасымнан шып, әлия боп езілген ел үмітін ақтап едің. 45-те дұшпанды жерге көміп, жеңістен шырқап едің, тәттәу едің. 70 жыл сол жеңіске, биыл міне бейбіт таң сенде деген әппақ едің. Осылай дәурен көшті, кетпейді-ау бағаласаң тақ дегенің. Есігін тыныштықтың кербетумен мақтансаң татуымыз деп мақтан елім. Қиындықтың бәрінде жеңіп шығып, жүрекке жеңіс туын қаққан елім. Ассалаумағалейкум, бүгін сырда ұлан асыр той жасап жатқан елім. Әсем деген халқыңа арнап жүрсін әсерлі өлең. Ішінде сұлулардың бірі сенсін, өнермен өрге қарай тас өрлеген. Ерекше өзгелерден сөз саптауың, айтысып сахнада төселгенің. Сенімен айтсам деп алғынғанның, арыны сені көрсе бәсеңдеген. Емесем қар өлеңге менде жаяу, айтысқа сүйрек шығам десем де мен. Әсемжан сені көріп көзім түсті, жаратқан сені қалай әсем деген. Сартыңнан талай жігіт жүрген анық, қолыма түсірмедің әсем деген. Ал маған Құдай айдап өзің келдің, жан едім жолы болғыш қашанда мен. Ал әсем кезеріңді мен берейін, төгілсін көмейден жыр нөсерлеген. Шөлдеген ел мейірін қандырайғы, төгілді қызыл тілден нөсерлеген. Ал әсем көп ұзатпай көтелейін, әзілмен ел мерейін көтерейін. Құрдасым қасымдағы бұл әсемге бас қоспай қалай жүрсін жекедейін. Жеңісте тәттілігін жоғалтпай ма, қалсегер мезгілінен өте кейін. Жау жүрек мың баланың біреуіне мен сен аялып қалып некелейін. Түймеген жүген қырық асау қыздай ау, бас білген тайлақтай қып жетелейін.
көтерінді. Сен мені жетектейін деп әуре болма, мен сенің керек етпен жетегіңді. Ағайын шапалақпен шабып берген, тілеймін мен сіздерге екелуді. Шығып ап алдарына бұл сөйлемей, көздеушем рухыңды көтеруді. Арқалы ойларыммен дәлелдейін, ұрпағы Құнанбайдың екенімді. Қарсылас аманбысың күлген керім, екеуміз бірге асайық жыр белдерін. Сымбатты тұлғаңызбен көңілімнен шығатын жігітсің ғой бір көргеннің. Отыдай әсем қызбен айтысам деп байқадық мінезіңнің түрленгенін. Қолына кез келгеннің түспеуші едім, жұп болып жөн болды ғой үлгергенің. Көктемдей жыр төгейіп көрерменге көңілдің кім қалды кірленгенін. Маралдың оқ деймейтін біреу едім, атам деп әуреленбе сүрмергенім. Дәстүр мен салтын естен шығармаған, сыранам сені көрсем құмарланам. Сағынып жеткен кезде құшағыңа, сағымның көзі шында мұнарлаған. Бағың мен бабын шапқан бапкерелсің, бәйгеге тұлпарларын тұмарлаған. Жаман төс баһадүрдей батыр елсің, жау келсе ел шетіне тұра алмаған. Ол күшің сауысқандай сақ болыпты, Мұстафа Шоқайсынды қыран бабам. Атамдай тұрмаған бет шабыттандым, тықыршып топты көрсе тұра алмаған. Ағайын аманбысың дидарыңды, кезім жоқ көрген сайын қуанбаған. Ақынға деген ыстық пейіліңдей, күлімдеп аспаныңда күн аунаған. Сыррелі айналайын келбетіңнен, баласы даласынан бір аумаған. Алланың құлы болған ақын түгіл, құмыда тебірленген жырау даламы. Қарсылас сауық көрген, сайран көрген, айналдым мен өзіңдей байлам берден. Әлия мәншөк құсап тартысайын, айдостай айдыстағы майдангермен. Соғысқа сенің атаң бармапты ғой, күресіп менің атам майданда өлген. Әскерге сен өзің де бармапсың ғой, асырып қулығыңмен айлан делден. Қалайша сенің менен мақтанып жүр, сүт берген су сұрасам қайран жеңгем. Қорқақты қуа берсең батыр болар, дұрыс қой намысына қайрау берген. Өзінше қасқыр кейпін жасап алған, қасыма қоян жүрек қайдан келген. Әскерге бармақ дейсің маған қалай, оған да уәжімді табам талай. Ертерек мен әкем-ау үйлендірді, шаңырақ құр деп босқа салаңдамай. Үйленіп мен әскерге кетіп қалсам,
күн кешет әйелім мен балам қалай, онсыз да сұм соғысқа аял кеткендердің көбісі елге қайтып оралмадай. Ел басына әсем жан пұл түйірілсе, тұрама алмас қылыш жалаңдамай. Жау келді ай түскені шықшы десе, жүгірем мен де бірден шабандамай. Ал қазірде шүкір ғой елім тыныш, ең бастысы ұрпақтың таралғаны-ай. Әскерге бармасам да ау билеттерді көбейтіп Қазақстанын алаңдамай. Ал бұл әсем әзіл айтсам күлетін бет, тауып айтар сөздің іретін тек. Рахмет, менің атам зағип болған, ол жайын бірақ әсем білетін бет. Соғыр әкем соғысқа барғанымда жетектеп сенің атаң жүретін бет. Ау көмейден жер қалмасын төгілмеген, самғайым тәуелсіз ел ау көгілдемен. От кешкен отан үшін ай майдангерлер, ұмтылып жауға қарсау шегінбеген. Ей жау жүрек елін сүйген азаматтар, жүремін деп алдыңғы шегінде мен. Қорқыныш болмаған бұл өлім деген, сау болсын елім менен жерім деген. Дұшпанға шебедей обал қырсын жастар, қалың ел садақ болып керілгенің. Жан қиған боздаладай ау боздақтарым, арулап көмілген жоқ кебінменен. Аңырап аналарым ауылдағы, құлыным қашан келет менің деген. Күңіреніп күндіз түні келіншектер, келеді қашан менің ерім деген. Ол үшін ұрпақ үшін ау қайып бабаларым, өтлепке түрлі азап шегуменен. Егемен ел боп тұрмыз ау бүгін шүкір, боздақтар бойындағы сенен менен. Ал әсем, тұрат бұл басымызда жалған қанша, күтеді алдымыздан ау арман қанша. Әсем ау сенің күнің еңкеймей ме, табам деп серігіңді қамданғанша. Түнімен әрбір түрлі түстері көріп, сарғайып әрең атты таңдарғанша. Аман жол бекарыстай тарландарымен айтысып тайдырып жолдан қанша. Тезірек бір жігітке албақ болсайша, айтыстағы еркектерге сорып алғанша. Жүретін ізгілікті бастарын ағып, мерейін қалсын елім асқарланып. Айтысқан еркектерге сор болдың деп, мынаның ойы жүр ғой аспанданып. Отырған тыныш қана маған тиісіп, бұл жігіт жоғалтты ғой бастан бағып. Жемге кеп қармақтағы өзі түскен, айдос-ау сен болдың ғой сасқан балық. Аман жол ағаларым сабырлы ғой, төзімсіз болады осы жастарын ағып. Ол рас бекарыспен айтысқанда, алпауыт ақын ғой деп жасқанбадық. Бірақ та айтысқанның жөнөсі деп, жігітті төмендетіп басалмадық. Қырылып қалған содан ешбірі жоқ, айтыста
жүр ғой бәрі қақшаң қағып. Жылуын жер жаһанның жиып көктем, самалы сардаланың сүйіп беттен. Жеңістің жемісін жеп бүгін ұрпақ, тұрғандай алла нұрын құйып көктен. Ерлердің арқасы ғой соның бәрі, ел үшін шыбын жанын қиып кеткен. Зардабы сұм соғыстың қиын болды, тез еді гүл өмірден сыйық кеткен. Сол кезде нәзік жандар бар қайратын, тылдағы тіршілікке жиып төккен. Қарттар мен балаларға қорған болып, ұранға отан дейтін үйіп кеткен. Кешегі томиристің сынықтары, тұмарын тектіліктің түйіп кеткен. Әжелер, сіздер аман болыңыздар, ұрпаққа ұлағатын үйіп төккен. Аяулы аналардың арқасы ғой, рухын сарбаздардың биік кеткен. Айқасып соғыс дейтін дауыл желмен, зұлматтың зардабына ауыл көнген. Әйелдер, жас балалар сол кезеңде ел үшін еңбек етті жанын жеумен. Бір уыс бидайды да жеуге қимай, майданға жіберуді қабыл көрген. Ет пен сүт қолдан тоқып жылы жылық, ер жүрек майдангерге бәрін берген. Жалаңа жүрсе дағы аянбапты, отан деп отқа түскен жауынгерден. Сондықтан бұл соғыстың батырлары көп шықты қазақ дейтін қарулы елден. Бұл жеңіс сарбаздардың қан мен тері, күн сайын бағасы артып қадірленген. Халықтың қайсар жомарт пейіліне сый етіп бұл жеңісті Тәңір берген. Ішінде ақындардың әйгісеңіз, сайыста бүгін сізбен сайып сөміз. Соғысқа бармай атаң дұрыс қыпты, төрт бөлмей түнде ұйқымен ойды сегіз. Барғанда соқыр атаң менің мерген, атамның болады екен қайғы сегіз. Айтшы онда өзің неге бармай қалдың, жарамай қалды әскерге қайны өшеңіз. Білем ғой әсем қырық айлаң барын, мен сені жеңемін деп сайланбадым. Қазағы қалжың айтып ал жатсам мынау, арза боп қайтсын дедім тойдан бәрің. Қай мүшең жарамады ал деген сөзді айтқанда әсем неге ойланбадың. Мен әлі қырыққа даяу жеткен жоқпын, жастықтың жалауына боп жайраңдадым. Сұлулар сұранысын ей тауып берем, жап жаңа әзірге бар сайландар. Қан болып көзге кептірді, еліме дұшпан көп бірді. Жас бала әйелі қарт демей, қынадай қылып көп қырды. Адырына садағасына қан сұлтан батыр бек тұрды. Қолында қылыш қалдаспан, сөйлесе сөзі өттірді. Ел шетіне келген қалмақты жер бетінен жоқ қылды. Қыран
Қандай сілкіп қомданбай, батырлар тұрып жонданбай, ерлердің ісі біткенге егеудің айда қол қалмай, шашылған жоңғар сүйегі дұшпанға сабақ болғандай. Ей, шығыста жатқан айдаһар болмасын бізді қорғандай, аюдай енді кідірді болса да қанша ормандай. Әлі де дұшпан өріп жүр, сыртыңнан захар төгіп жүр, бетіңе келіп күлгенмен сыртыңнан айбат жегіп жүр. Құбада құба кел, тарихқа талай куәгер, жеткізді дейсің кімдерге уақыт деген құлагер. Ау әріден айтсам кетермін, көп сөзіп бірақ етемін, өзінің қайдан шыққанын бүгінде барлық оғаделі. Қандыққа 550 жыл, қазаққа емес сірады ол кімнің тамыры тереңде, білгені дұрыс мұнан елі. Дұшпаны қорқып жат берген, табанын сыйлап берген, бүгінгі біздің Ақорда, кешегі алтын орданың ізінде қалған мұрагер. Қантымаған сарғайған күздігімгі жапырақтай дірілдеп түрің мынау қалтыраған қартайған адам құсап селкілдейсің еш жерің ұнамай тұр жалпы маған бет аузың әжім шашың аппақ қараса маңдай анау жалтыраған Бұтың осы ғана біз білетін, көрмей тұрм сайланыңды жарқыраған. Ақындар жырмен шуақ ала келді, жырладым жеткенінше шамаменді. Дәулескер қазанғаппен әлшекейдей, қара керді өнері өндірісі өрге жүзген етпейін қалай мақтан бағал елді үкімет бар ауылын газдандырған өңір деп сыр еліне баға берді секілді қазгер мұнай компаниялар зауытын саған келіп сала берді Қызылорда мұнайыңды қазақ түгіл шетелдер алыс жақын алады енді мұнайдың арқасында Құдай берген анасын асыраған бар әлемді шаттығы қуанышпен тойланатын базарға балалы үй айналатын Бұлай достың 4 қызы бар Аққудай жарқыратқан айғанатын Жеңгеміз 5-шісін әкелмекші Бұл жақсы шаруа ғой ойланатын Шекесі қорсықтай бір ұл туыс екен Батырдай 5 қаруын сайланатын Söz gelip Olay dost Жеңу жолын көздеметtik Жастықта кім ойлайды айдыңдаршы Шаш ағарып әжім басар кез келет деп Данышпан Абай бабам айтып кеткен Ау, Құдайдан басқаның бәрі өзгереді Әсемнің сөздеріне толғанамын
Kabul aldım tilek kıl жолдағанын. Үйімде 4 қызым бар, әйелім бар. Еркекте жалғыз өзім мен қаламын. 5-ші ұл тапса деп тілек тілеймін, ау, қыраны болатындай кең даланың. Бұл тойда ел қалмасын шалқымаған. Қағайын ықыласыңнан қарқын алам. Әсемнің бар тілегі қабыл болсын, мәлім ғой сенің сырың жалғымаған. Жарқырап тұратындай барлық мүшем, емеспін музейдегі алтын адам. Жан тілек айтам бағың жансың, ақынем мен де сырдың арқыраған. Осымен тоғарайық болай қыстай, ау, болсын деп жұртым тыныш, халқым аман. Қызбен жігіт айтысынан көрдік қыздыр жатқаны Айдос Рақыпбек Рахметовпен осындай кереметтей әсем ереже қыздарыңызға қадірлі ағайындар кереметті тағы да бір қошемет болсын.